Уақыт жоқ. Ательеге барып едім, адам қырғын. Өле жаздады. Айналайындар, ақшаның болмаса ательеге не үшін барып жүрсіңдер? Ой, сол бұрынғы ақшалы кездерім есіме түсіп. Айтпақшы, әпкешка, ательеге маркизет түсіпті. Гауһарда аз-маз ақша бар тұғын. Жете алмадық. Жете алмағанымыз да дұрыс болған шығар. Кейін Гауһарға ақшасын қайдан тауып берер едім? Неге, жаным, тауып береміз. Ертең Тимурдың айлығы түседі ғой, береміз содан. Ой, оның ақшасы өзінен артылмайды ғой. Өткен жолы мен оны паркте бір қызбен көргем. Меніңше, финанс жағын сол қыз басқаратын секілді. Ай, сендер қайдан айтасыңдар? Тамақ әкелсін, не сендер кетсін. Жоқ, жоқ, апа, сұлусыздар. Қайдағы жеткен, азынан бері дым жемепсіңдер ғой. Баласы соған сене береді. Әпкешка, котлетті көбірек қой.